мейірімді сөздер ойынын ұйымдастырып жіберсек дейміз. Бұл ойынның барысын сіздерге түсіндіріп өтейін. Бұл ойынның барысында сіздер бір бірлеріңізге деген өздеріңіздің жақсы сөздеріңізді, мақтауларыңыз айтасыздар. Және де керемет бір бірлеріңді жиі мақтауға тырысыңдар. Осылайша өздерің достарының көңіл күйлерін көтеріп жүресіңдер. Ал бастаймыз, сияға жалғастырасыздар. Берік, сіз өте мейірімдісіз, және де өте тапқырсыз. Сіз сияқты студентім болғанына мен өте қуаныштымын. Енді Берік, сіз ары қарай Асан Бибасқа деген өзіңіздің жыл сөзіңізді айтыңыз. Бибас, сен өте ақылдысың, досқа адалсың, жауапкершілігің жоғарыда. Мүмкін тағы да не айтсам болады? Жалпы жақсы адамсың ғой. Жақсы. Ал Бибарыс, сіз Нұрқожаға айтыңыз. Нұрқожа, брат, сен биік белестерден көріне бер, сабағың жақсы оқы. Алғашанды сәттілік саған. Рахмет, қадыш, брат. Апай, мен кімге айтайын? Ал енді сіз Мақсатқа айтыңыз. Мақсат, мен сенде көріп қаласың, барына өте қуаныштымын. Тек қана алда жүре бер, биіктерде көріне бер. Мен сенде көріп қаласың, барына мақсатым жүре берейін. Енді Мақсат Асылбекке айтады. Асылбек, сіз видеоңызды қоссаңыздар. Мақсат? Асылбекке айта ғой. Асылбек, мен сендей группаласым барыма өте қуаныштымын. Әрқашан биік белестерде көріне бер. Бақытты бол. Химиялық әдіс дегеніміз не, физикалық әдіс дегеніміз не, физикалық әдістер дегеніміз не, осыны дәптерлеріңізге жазып, үй тапсырмасын маған жібересіздер. Не, смарт нейшн деп тапсырмада түсінікті ма? Ал енді қазір сіздермен келесін ауыстыра салыңыз. Қазір сіздерде осы жерде G-формен қазір тест аламыз. Сол тест үй тапсырмасын анықтау барысында. Қазір сіздерге ссылка жіберемін. Сол ссылка бойынша тез аты жөндеріңізді жазып, маған белгілеп жіберіңіздер. Жақсы ма? Мені тестті жібердім. Де біреу уақыт тұрсам шекен. Өткізесің. Алғандарын біліп. Осы тесттерді белгіледі. Ал енді, құрметті студенттер, сіздер мынау сандардан қарасаңыздар, қанша сан тұр мына жерде? Неше сан тұр? Кім айтады қане? Иә, жеті. Бұл осы жеті деген сан сіздерге нені білдіруі мүмкін? Бұл жеті деген сан туралы сіздер мысалға не білесіздер? Жеті деген химияға байланысты осы жеті деген сан туралы қандай ой пікірлер айтуға болады? Мысалға жеті дегеніміз не? Немесе жеті туралы қандай ой пікір айтады кан? Бір біреулеп айтамыз. Жеті емес па? Иә, топтың эквивалентті үлкендігі жеті. Ал енді келесі мынау жаңа терминдерге қарай сіздер не айта аласыздар? Halogens, fluorine, bromine, iodine, chlorine, астат. Бұл қандай мағыналарды білдіреді? Енді сіздерге айтеге не болсын жаңа терминдерді таныстырғым келді. Сіздер енді ағылшынша қолданыстыңыз. Галоген, иә? Иә, молодец, галоген. Жақсы. Әш, бізде жаңағы жеті деген сан неге сәйкес келеді екен? Астат. Астат. Сонда, құрметті студенттер, бұл элементтердің барлығы, сонда қандай элементтер екен? Қандай элементтер? Ең көп, жоқ, оңында емес. Ең аз ма, наоборот, ең аз. Жоқ, элементтің өз аталып тұрғы, жаңаған айттыңыз ғой, беріксіз. Қандай топтың элементтері? Галоген топшасының элементтері. Жақсы. Топ элементтері, 17-ші топ элементтер деген қазіргі жаңа технология бойынша бізде Менделеевтің периодтық кестесі өзгеріп кеткен, сондықтан ол жерде 17 атом элементтер деп атады. Негізінде біздің қазір өтетін тақырыбымыздың тақырыбы сол осы галоген топтары. Жаңа периодтық система бойынша бұл 17-ші атом элементтері деп аталады. Түсінікті ме? Мақсаты осы 7-ші топтағы элементтердің, галогендердің қасиеттерінің өзгеру заңдылықтарын білу.
осы галоген тобында орналасқан. Мен артында периодтық кестенді көріп тұрсыздар ғой, иә? 7-ші топта фтор, хлор, бром, йод, астат барлық элементтер осы галоген топшасына жатқандықтан, осы галогендердің физикалық қасиеттерін, химиялық қасиеттерін, олардың қалай өзгерулерін, табиғатта бізде осындай хлор, бром, йодтар қай жерде кездесетіні туралы бүгін сіздер осы сабақтан мәлімет алатын боласыздар. Осы галоген топшасындағы элементтер, қазір біз галоген топшасындағы элементтерді таптық. Енді осы қай элемент екенін анықтасаңыздар. Мына бірінші тұрған элемент қандай элемент? Екінші тұрған, үшінші, төртінші, ең соңында мына бесінші тұрған элемент. Ал енді осы элементтерге қарап, төртінші кезекпен сөйлейміз. Төртінші тұрған йод. Төртінші, мына төртінші стаканда тұрған ба? Йод деп ойлайсыз. Сіз йод деп ойласаңыз, қателесесіз, ол йод емес, ол басқа элемент. Басқа элемент. Фтор. Фтор. Қандай элемент? Фтор. Жо, фтор да емес. Фтор ма, бай? Бізде ше фтор, бром, йод деген негізінде қатты заттар болып келеді. Ал тағы да бір айтылмай қалған элемент, ол сұйық зат болып келеді. Сұйық заттар ма сонда? Қандай элемент? Спирт. Айтылмай қалып кеткен қандай элемент? Жаңа ғана элементтерін атауын көрсеттік. Спирттің сөйті ондай боламын. Бірінші сурет айтайық шыққаны. Бірінші суретті ойлайық. Бірінші сурет не деп ойлайсыздар? Сіздер бірінші ойларыңызды айтыңыздар. Одан кейін мен жауаптарын көрсетемін сіздерге. Бірінші сурет не деп ойлайсыздар? Натрий. Жоқ, натрий емес, бұл галоген топшасында. Хлор. Қандай? Хлор. Жақсы. Хлор емес. Үшінші тұрғанды табамыз. Мынау. Сұйық затты. Бром ба? Бори. Бром. Жақсы. Келесі мына төртінші тұрған сурет табамыз. Мынау. Кристалл сияқты. Түрі су. Жарайды, сынап деп ойлайсыздар. Ал енді олай болатын болса, біз осы суреттердің жауаптарын анықтайық. Қараңыздар. Көріп отырсыздар ма? Йод па, не ақ па, но? Нау, йод. Мен, значит, екеуін ғана тауыптым ғой. Беріктің тапқаны дұрыс болды. Бром деді, нау, бромды және хлорды беріп дұрыс тапты. Жақсы, жарайсыз беріп. Сіз өте белсенді студентсіз. Ал фтормен астатты және йодты сіздер таба алмадыңыздар. Ал суреттерін көріп, атауларын, барлықтарын көріп алыңыздар. Апайна мүлдем йодқа ұқсамайды ғой. Мүлдем йодқа ұқсамаса, йодты ол ұнтақтайды. Бұл кристалл түрі. Кристалл түрін осыны еріту арқылы, ол еріткен кезде осылай. Бром деген ол бром суы деп аталады. Сондықтан ол бром қоңыр түсті. Тура йодқа ұқсас болып келеді, бірақтан да бұл бром суы деп аталғандықтан, ол бром міндетті түрде сұйық күйінде жүреді. Ал фтор, фтор ол күлгін түсті болып келеді, өте қатты, сондықтан да бұл кристалдар түрінде сияқты болып келеді. Хлорды көріп тұрсыздар, хлор ақ кристалл түсті болып келеді. Бұларды балалар сіздер йодты сұйық күйінде көргеннен кейін сіздер білесіздер. Сіздер фторды қай жерден көресіздер, мысалға? Фтор қай жерде бар табиғатта? Өздеріңіздің білетін ойларыңыз айтсаңыздар. Мысалға, күнделікті қолданып жүрген затымызда бар. Ол не деп ойлайсыздар? Су? Жоқ. Торды біз күнделікті зубный паста бар ғой. Зубный паста. Сол зубный пастаның ішінде ең көп фтор қосылған. Себебі фтор өте ағартқыш болып келеді. Сондықтан да сол ағартқыш қасиеттігіне сай фторды зубный пасталарға қосады. Ал енді хлорды сіздер көріп жүрсіздер. Хлорды күнделікті өмірде залалсыздандыру үшін тағы да медицинада қолданамыз, иә? Хлор ақтүсті ұнтақ түрінде және кристалл түрлерінде болып келеді. Галоген осы элементтер болғандықтан түсіндіріп өтейін. Галоген деген топша өзі 7-ші топта орналасқан. Осы әрбір 7-ші топта орналасқандықтан бұлардың жоғары валенттілігі бірге тең болады. Және де бұлардың электр терістілік мәндері өте жоғары болады. Электр терістілік мәндері деген реакцияға бейім болып келеді. Не үшін галоген деп аталады? Себебі бұлар әрбір қосылыспен қосылғанда тұз пайда болады. Тұз пайда болғандықтан, мысалға, сутекке хлорды қосамыз. Ол кезде аш хлор деген қышқыл пайда болады. Немесе натрийға хлорды қосатын болсақ, натрий хлор деген тұз пайда болады. Сол сияқты олар көбіне тұз тудырушы болғандықтан, ол галоген деген сөз тұз
тудырушы деген мағынаны білдіреді. Сіздер бұны міндетті түрде біліп жүрулеріңіз керек. Бұл галоген топшасындағы элементтер әрдайым бір валентілікті көрсетеді. Осы өзінің валентіліктеріне сай, бұлардың өзінің қасиеттері де бір-біріне ұқсас келеді. Ал енді келесі. Енді сіздер осы қазір инсерт әдісі бойынша, сіздерге қазір тапсырма жіберілген, сол тапсырма не бойынша, инсерт тесті бойынша сіздер бір-біріне не істейсіздер? Бір-біріне сәйкестендіресіздер. Мысалға, фтор, йод, бром, хлор, астап тұр ғой. Осыны қандай ғалым ашқан? Мынау йодпен, мысалға, йод ташқан ғалым шелле болатын болса, шеллемен Абай бұны жазды. Егер осы дескриптор бойынша бағалайтын боламын, периодтық жүйеде орналасу бойынша сипаттайды. Галогендердің физикалық химиялық жаңа теңестіріп отырсыздар ғой, иә? Ал енді осы дескриптор бойынша енді қараңыздар, химиялық тәжірибе жасау дейді. Бізде кәдімгі тәжірибе жасаған кезде сіздерде қараңыздар. Үйде істеп көрсеңіздер болады, оңай тәжірибе. Крахмалға йод ерітіндісінің әсері. Егер де нанның үстіне сіздер нанға ма, картопқа ма, кішкентай ғана йод ерісін тамызатын болсаңыздар, олардың түсі көк түсті көгеріп кетеді. Бұл крахмалға йод ерітіндісінің сапалық реакциясы болып табылады. Нанға немесе картопқа немесе күріштен жаңа крахмалды анықтап, өздеріңіз видео жасап, маған жіберсеңіздер болады видеоларыңызда. Ол да ескеріледі. Немесе видеоға түсіріп, өздеріңіз істеп көрсеңіздер болады. Картоп, кәдімгі картошка бар ғой. Сол картошкаға йод ерітіндісін тамызасыздар. Сол йод ерітіндісін тамызғаннан кейін, ол картошканың сол йод тамған жері көгере бастайды. Бұл крахмалға сол картоптың ішінде крахмал бар екен анықтайтын реакция болады. Ол қанша болады? Назар аударайық. Бізде ең алғаш хлорды кім және де қандай реакция көмегімен алған екен? Хлорды кім ашқан екен, білеміз бе? Хлорды ашқан ғалымды анықтайық. Хлорды кім ашқан екен? Анри Муассон. Шеле. Жақсы. Хлордың салыстырма атомдық массасы. Хлордың атомдық массасы нешеге тең екен? Хлордың атомдық массасы нешеге тең? Апай. Нешеге тең? 35.45 ба? Иә, 35-те 5-ке тең. Жарайсыз берік, 35-і 5-ке тең. Ал енді не себепті хлорды құрғақ баллонда сақтайды? Қалай ойлайсыздар? Не себепті осы хлорды құрғақ баллондарда сақтайды екен? Не себепті? Өз ойларыңыз. Мысалға, не айтып? Сөйлеп отырмын, өш қапты. Айта беріңіз. Айта беріңіз берік. Абай сонда ол еріп кете ма? Егер құрғақ баллонда сақталмаса, андай қатты кристалл нелері. Аха, жақсы. Сізді қабылданады жауап. Тас тұз дегеніміз не? Қалай ойлайсыздар? Не ол? Тас тұзы дегеніміз не? Тас тұзы дегеніміз не? Ол қайда қолданылады? Тас тұзы дегеніміз кесек сияқты тұз қатты болады. Иә, жаңа ғана әрбір қосылыстардың сіздер формулаларын, суреттерін көріп шықтыңыздар. Сол жерде тұзға ұқсайтын қандай қосылысты көрдіңіздер? Тұзға қосыла, тұзға, иә, хлор. Енді сол хлорды біз қайда қолданамыз? Мысалы, қай жерде қолданады хлорды? Кім қолданады? Қай жерде қолданады? Қандай салада қолданады?